Қымбатты Жібек жолы мектеп лицейінің мектеп кітапханасының тұрақты оқырмандары, қазіргі қыстық демалыс каникул кездеріңізді қызықты өткізуге сіздерді шақырамын. Уақыттарыңызды тиімді пайдаланып, әр сәттің қадірін біліп бағалайық. Көркем шығармадан алған біліміміз біріншіден ой өрісіңізді дамытып, тіл байлығымызды арттырады. Өмірдегі кездесетін әр сұрақтың жауабын осы кітаптан табуға болады деп кітап маманы ретінде кеңес беремін. Кітапты жай ғана оқымай, біз одан ой түйіндеп үйренуіміз керек. Әр жыл сайын асыға күтеміз біз ғажайып, сиқырлары кетпесінші азайып. Ақ ұлпа